Сұңқар тәлімбағының қызметкерлері сирек кездесетін құстарды өсіріп келе жатқанына 24 жыл. Осы уақыт аралығында бұл жерден сирек кездесетін сұңқар бүркіт қаршығасында 500-ден астам құс еркіндікке жіберілген екен. Алматының жанындағы шағын ғана хайуанаттар бағында құстардан басқа қасқырдың бірнеше түрі мен қазақтың байырғы тазысы да бағылады. Бірақ соңғы 2 айдан бері тәлімбақтағы құс белгілерінен де ондағы құстардан да маза кеткен. Олардың тыныштығын бұзған Қарасай аудандық прокуратурасы. Ширек ғасырда ешкімге зиянымыз тимебеді, жанымызға жаңа тұрғызылған зәулім үйдің иесі мазамызды алып бітті дейді мұндағы қызметкерлер. Мұна үй Алматы облыстық соты төрағасының үйі, бірақ үй оның атында емес, туған жиенінің атына тіркелген. Сот төрағасының өзі бізге ешқашан келген емес, бірақ оның адамдары сендердің тәлімбақтарыңды жап қызамыз, қуамыз деп қорқытып үркітеді. Біз сендерге не істедік деп сұрасақ, олар сасығы шығады деп жауап береді. Бұл жерге жаңа тұрғызылған зәулім үйдегі адамдармен қоса тазалық дәрігері, мал дәрігері сынды әртүрлі мемлекеттік мекемелердің өкілдері тексерулерді жиілеткен. Бірақ жоғары жақтағылардың бұйрығымен келсе де айтарлықтай кінәрат таппаған. Соған қарамастан құсбегілердің жауапкер ретінде сот алдында шақырылып жүргеніне 2 айдан асты. Ал мемлекеттік айыптаушылар мекеме Іле Алатау ұлттық бағының жерінде орналасқан. Мемлекеттік қорықтың ішінде бұндай баға ашу заңға қайшы. Әрі бұл жерде сирек кездесетін құс аңдардан басқа олардың жемі үшін егеу құйрықтар да өсіріледі дейді. На территории Іле Алатауского ГМПП то сұңқар. Сұңқар жауапкершілік шектеулі серіктестігінің сирек кездесетін құстарға, жабай аңдарға 1,4 гектар жер тиесілі. Алайда олар бұл жерге үй тұрғызған, аңдарды ғылыми зерттеулерден өткізетін орын, сонымен қатар ат қора салған. Прокурордың сөзіне қарағанда сұңқар тәлімбағындағы жердің 80% Іле Алатау ұлттық саябағына тиесілі. Бірақ осыдан 9 жыл бұрын Қарасай ауданының бұрынғы әкімі ол жерлерді қазіргі құсбегілердің меншігіне берген екен. Табиғат жанашырлары осыған дейін 3 рет облыстық сотқа жауапкер ретінде шақырылғанмен белгісіз себептермен сот 2 рет өтпей қалған. Ал қаңтардың 23-де өтуі тиіс сот отырысы тағы кейінге ауыстырылды. Әмірболат Құсайынұлы, Айбану Анарбаева, Ялкынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.